Біз қала тұрғындарының тазалыққа қаншалықты мән беретіндігін сынап көрмекпіз. Мен қазір қолымдағы бір құрап қоқысты көшенің қақ ортасына тастаймын. Мен айыптап ескерту жасайтын жандар болар мекен. Байқап көрейік. А почему вы разбрасываете мусор? А вина кто был? Барлық тұрады ғой. Енді талаға мынандай жерге мынандай ненің қасына енді. Адам деген кішкене нету керек, өзің түрің әдемі жап-жақсыз. Өздеріңіз көргендей, он адамның біреуі ғана шаһар тазалығын алаңдайды. Яғни тазалық ісінде салғырттық танытатындар көп деген сөз. Мәселен, бір жұмада 127 адамға қоқыс тастағаны үшін айыппұл салынса, оның оны темір торға тоғытылды. Дегенмен заңды белшесінен басып, қаланың көркеюіне кесірін тигізгендермен күрес әлі де жалғасады, дейді мамандар. Данная работа проводится на постоянной основе. Әрбір ауданның учаскелік инспекторлары әрі қарай тазалық жұмыстарын бақылап жүреді. Бір аптаның ішінде қоқыс тастаған 127 адамға айыппұл салынды. Оның оны қамауға алынды. Мұндай шаралар жиі өтіп тұрады. Өткені қала тұрғындары бір-біріне қоқыс тастауға болмайтынын хабарлап жүреді. Бір аптаның қорытындысы бойынша қаланы ластап қоқыс тастаған жандарға жалпы 3 миллион теңге айыппұл салынды. Тәртіп сақшыларының сөзінше 16 мен 25 жас аралығындағы азаматтар көшені күл қоқыстаудан ешкімге дес бермейді екен. Енді ережені елемей тәртіпке бағынбағандар қатаң түрде әкімшілік жауапқа тартылатын болады. Сондай-ақ қалдықтарды шығаратын ұйымдарға қаражатын аяп, қоқыстан құтылудың түрлі тәсілдерін іске асыратындар да жазаланады. Учаскелік инспектормен бірлесе отырып, әкімшілік шаралар қолданылады. 387 баппен жеке тұлғаларға 20 айлық көрсеткіштен 40 айлық көрсеткішке дейін, және заңды тұлғаларға 40 айлық көрсеткіштен 100 айлық көрсеткішке дейін жаңағындай айыппұлдар салынады. Алып шаһардан күн сайын тонналап қоқыс шығарылады. Мәселен, айына кем дегенде 2000 тоннаға жуық күл қоқыстан тазарсақ, жылына 700 мыңнан астам тонна қалдық шығады екен. Әйгерім Ердәулетқызы, Рәшит Шүкірәлиев, Алматы телеарнасы.